Сәлеметсіздермен қазақ технология және бизнес университетінің химия технология және экология кафедрасына аға оқытушы Карибаева Мәдина Жәмерова. Сіздердің назарларыңызға өндірістік процестер қауіпсіздігі пәнінен дәрістерді ұсынамын. Бүгінгі дәрісте қарастыратын сұрақтар ол пәннің мақсаты мен міндеттері және қауіпсіздікке байланысты негізгі ұғымдар. Пәнді оқыту мақсаты. Өндірістік процестер қауіпсіздігі. Пәннің оқудағы мақсат өндіріс жабдықтардың технологиялық процесті жобалаудың бастап оны іске асыру барысында еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Ал пәннің міндеттері техника мен өндіріс технологияларына қойылатын еңбек қауіпсіздігі стандарттарын талаптарын оқып білу. Технологиялық жабдықтардың қауіпсіздігін бағалау, әдістерін үйрену, жабдықтарды пайдалану кезіндегі қазіргі қорғау құралдарымен танысу және оларды қолдануды үйрену. Қауіпсіздікке байланысты негізгі ұғымдар. Бірінші еңбек қауіпсіздігі. Еңбек қауіпсіздігі дегеніміз еңбек қызметі процесінде қызметкерлерге зиянды және қауіпті өндірістік факторлардың әсерінен болғызбайтын іс-шаралар кешенімен қамтамасыз етілген қызметкерлердің қорғалу жай-күйі. Екінші анықтама еңбек қауіпсіздігі және еңбек қорғау саласындағы нормативтер. Бұл эргономикалық, санитарлық, эпидемиологиялық, психофизиология және еңбектің қалыптық жағдайларын қамтамасыз ететін өзге де талаптар. Еңбекті қауіпсіз жағдайлар үшін шарттама. Бұл жұмыс берушінің қызметкерге зиянды және қауіпті өндірістік факторлардың әсеріне болмайтындай не олардың әсеріне төнгенде қауіпсіздік нормаларынан аспайтындай етіп жасаған еңбек жағдайлары. Төртінші анықтама қауіпсіздік нормалар. Қауіпсіздік нормалар дегеніміз қызметкерлердің еңбек қызметі процесінде олардың өмірі мен денсаулығын сақтауға бағытталған ұйымдастырушылық, техникалық, санитарлық, гигиеналық, биологиялық және өзге де нормаларды, ережелерді, рәсімдер мен өлшемдерді қамтамасыз етуі тұрғысынан өндіріс жағдайларын, өндірістік және еңбек процесін сипаттайтын сапалық және сандық көрсеткіштер. Бесінші анықтама. Өндірістік жабдықтар. Өндірістік жабдық дегеніміз машиналар, тетіктер, құрылғылар, аппараттар, аспаптар және жұмысқа өндіріске қажетті де өзге техникалық құралдар. Өндірістік объектілер еңбек жағдайларын бойынша аттестаттау. Бұл өндірістік объектілердің цехтарды, учаскелерді, жұмыс орындарын оларда орындалатын жұмыстар қауіпсіздігін жай-күйі, зиянлығын, ауырлығын, қауіптігін, еңбек гигиенасын айқындау және өндірістік орта жағдайларының еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау нормативтеріне сәйкестігін айқындау мақсатында бағалау жөніндегі қызмет. Өндірістік жабдықтың қауіпсіздігі. Бұл өндірістік жабдықтың өз функцияларын орындау кезінде
нормативтік техникалық жобалау құжаттамасында белгіленген жағдайларға сәйкес және қауіпсіздігін талаптарына сәйкестігі. Келесі өндірістік процестің қауіпсіздігі. Бұл өндірістік процестің нормативтік техникалық құжаттамада белгіленген жағдайларда еңбек қауіпсіздігінің талаптарына сәйкестігі. Өндірістік процесс. Өндірістік процесс дегеніміз белгілі бір өнім өндіру үшін атқаратын іс-әрекеттің жиынтығы. Өндірістік операциялар дегеніміз өндірістік процеске кіретін іс-әрекеттің бір түрі. Жеке қорғау құралдары. Бұл қызметкерлерді зиянды немесе қауіпті өндіріс орталарының әсерінен қорғауға арналған құралдар. Ұжымдық қорғау құралдары. Бұл дегеніміз жұмыс істейтін екі және одан да көп адамдарды зиянды және қауіпті өндіріс факторларының әсерінен бір мезгілде қорғауға арналған техникалық құралдар. Келесі қауіпті аймақ. Машина құрылғының құрамындағы қызметкерге уақытша немесе тұрақты зиянды және қауіпті фактор туғызатын кеңістік. Осы белгілеген анықтамаларды өндірістік процесс қауіпсіздігін пәнін оқыту кезінде пайдаланатын боламыз. Және осы пәнді оқыған кезде технологиялық процестерді қарастырамыз, жабдықтардың процестерін қарастырамыз, қандай талаптар қойылады екенін оқып шығамыз. Және міндетті түрде студент тәжірибе, өндірісте тәжірибе өткен білімін осы пәнді оқыған кезде көрсете алады. Пәнді оқу кезінде нормативтік актілерді қарастырамыз. Талаптарды, ережелерді, нұсқауларды.